Сәлем достар, сіздермен бірге Олжас Менғали. Атақты Хикару Накамураның интернеттегі шахматқа байланысты 7 ережесімен таныстыруды жөн көрдім. Бірінші ереже – ешқашан берілме. Қандай қиын жағдай болатын болса да, ешқашан берілме. Өткені, қарсыластың интернет істемей қалуы мүмкін, компьютері сөніп қалуы мүмкін, немесе басқа жаққа кетіп қалуы мүмкін. Екіншісі – pre-hot дейді, немесе pre-move жасама алдын ала жүріс жасаудың қажет жоқ, өйткені уақытты үнемдеп, адамдар алдын ала жүріс жасайды. Сол себепті оны жасамауға тырысыңыз. Бұл екінші ереже. Үшінші ереже міндетті түрде уақытқа қадалудың қажет жоқ. Әрине, көзіңіздің қиығымен қараңыз, уақытқа бірақ қадалудың қажет жоқ. Төртіншісі, уақытты үнемді пайдалануды ойлану керек. Ойынның басына, ойынның ортасына, ойынның соңына міндетті түрде уақытыңызды әдемілеп тұрып бөлуге тырысыңыз. Бесіншісі, жұмыс істеп тұрған дебютті ойнаңыз. Міндетті түрде ол негізгі варианттар, бұл міндетті емес, шарт емес, сол себепті сіз деген жұмыс істеп тұрма, онда ойнай беріңіз. Міндетті түрде ол негізгі варианттар болмайды. Алтыншысы, егер де уақытыңыз тапшы болатын болса, цейтнот болатын болса, позицияны қарапайым жасауға тырысыңыз. Егер де қарапайым жасасаңыздар, онда жүрістерді табу оңай болады. Және ең соңғысы, және ең негізгі ереже. Қашан кететініңізді білу керексіз. Қашан ойынды доғаратыныңызды сіз міндетті түрде білу керексіз. Егер де мынандай бір көбінесе адамдар болады. Бір-екі партия ұтылғаннан кейін мен қалпына келтіріп аламын, рейтингті қалпына келтіріп аламын, бұл ойнау өлмейді, бүйтпейді, сөйтпейді деген нәрсемен адам одан бетер көп ұтылады. Сол себепті Хикару Накамураның ережесі бар. Егер де сіз үш партия қатарынан ұтылатын болсаңыз, егер де позициялар нашар болатын болса, қиналып ұтатын болсаңыздар, бүгінге ойынды доғара тұру. Өйткені бүгін сіздің миыңыз жақсы істеп тұрған жоқ. Бұл ережені мен жақсы орындауға тұрсам, міне 27-ші қараша, 20-шы қазан, мен өте сирек ойнаймын интернетте. 27-сі күні мен үш қатарынан ұтылдым, соған байланысты мен деген ойынды доғардым. Көрейік. No rapid, no problem. Кеттік. Осы партияны бір тамашалап көрейік. Не болған? Сіздерге бір көрсетуді жөн көріп отырмын. D4, ATF6, C4, E6, ATF3, D5. Queen's Gambit declined. Қабылданбаған уәзір гамбиті. G3, Каталон. Немесе Каталан деп аталады. Пел B4 шах. Мен бұл жерде Немцович қорғанысын ойнағым келіп тұр. Атты 2 және патшаны сарайға кіргіздік. Пел G2, B6, патшаны сарайға кіргіздік, пел B7. CD, ED, ат негізгі орталыққа келді. Ат D7 және уәзір C2. Әрине, қарсылас деген өзінің атын мына C6-ға қойғысы келіп тұр. 8 аяқ ат деп аталады. Пел D6, ат C4. Егер мен бұлай жейтін болсам, мен де сіздер біліп тұрсыздар. Пел B7 деген іс-әрекеттен кейін жағдай өте қиын болады. Сол себепті мен деген пел E7 деп жүре, ат E3. Бұл жерде енді көріңіздер, mistake, қателік дегенді білдіреді. Сол қателіктерді жіберемін. Ат негізгі орталыққа барды, G7 және былай, ат D5. Осымен мен деген өзімнің сарбазынан айырылып қалдым. Ат негізгі орталыққа барды, шах, ашық шах дейді, G7 және пел B7. Осымен ойын аяқталды. Ары қарай қараудың қажеті жоқ. Ми мүлдем істемеді сол күні. Келесі партия Стоф деп аталады. Франция мемлекеті екен. Мынау кім болды бізде? Мынау Кайман аралдары. Мынау француз. Енді французға қалай отырғанымызды көрейік. Қас көреміз. Француз азаматына қалай отылдық. Так, былай. Фиде мастер екен. Бір қарап шығайық. D4, ATF6, C4, C5, D5, B5. Бұл деген Бенко гамбит дейді. Немесе, орыс тілінде Волжский гамбит деп аталады. CD былай, B6. E6, AC3, AT5, G7, және уәзір D5. AC6, көріңіздер ме? Бір мистейк, және 4 бландерс. 4 бландерс деген өмілден үлкен қателік болып есептелінеді. Мынау, мысалы, кішігірім болса, мынау өрескел қателердің қатарына кіреді. E3, менің ең басты мақсатым, әрине,
И D4-тегі торды бақылауда ұстау. Піл I7, піл C4, ATF3, бұлай, бұлай, және тура B6, тура D1. Мынау артта қалған сарбаздардың бірі, сол себепті мүмкіндік бар болса, оны соған шабуыр салды. D6, өзір D2, піл F, піл G4, H3, G7, G7. Міне, сіздер білесіздер, мынау қатарласқан сарбаздар есептелінеді, мынау мысалы бытыраңқы сарбаздардың қатарынан. Ат E5, бұлай, және піл B4. F4, мүмкіндік бар болса, мына пілді біз деген алып тастауға тырысамыз. Ат G6. Әрине, ең қызығы мына A6-ға пілді сарбазды неге жемедім деген сұрақ туындайды. Бірақ қараңыздар, уәзір пілге піл тураға кедергі жасап тұр. B3, A3 және C1. Барынша шешуге тырыстым. A4, піл C4. Бұлай қарасаңыз, жағдайым жаман емес. G7 және уәзір D7. Патша H2, әрине, мүмкіндік бар болса, мен деген бермеуге тырысам. Бұлай және тура G1. Менің басты мақсатым G жолын әрине пайдалану. Тура A8, тура A1, F6, B2, G7 және D5. Піл E2 және тура B8. Уәзір C3, тура C8 және піл D3. Піл уәзір E6. Әрине, бұл жерде мүмкіндік бар болса, басқа да амалдарды қарау керек. Тура G3, Филидор ережесін сәйкес жүрдік, G7 және уәзір D4. Шабуырсады, уәзір A4 және уәзір D6. Енді басқа да амалдар болған шығар, бірақ мен бұл кезде байқамадым, қараңызда 56 секунд бар, бірақ мен байқамадым. Піл G6 деген әрекет жасадым. Мүмкін F5 деп жүру керек еді ма? G7 және былай. Менің патшамның жағдайы қиын. Мына B3-тегі сарбаз осал, сол себепті қызығатын ештеңе жоқ. B4, былай, шақ-шақ, және F5. G7 және уәзір E3. Былай қарасаңыз, ұтылмау керек едім, бірақ қараңыз, қарсыласта 1 минут 19 секунд, менде 25-ақ секунд. Жағдай онша емес. Былай, G2, былай. Енді бұл әрине тәжірибелі ойыншы, соған байланысты ол өте жақсы, менің уақытымның аздығын міндетті түрде ол пайдаланды. Көрдіңіз бе, осылай уәзірден айырылып қалдым. Кеттік. Енді Якимкин Игорь. Якимкин Игорь Ресей Федерациясының азаматы екен. Көрейік, қалай мен бұған ұтылғаным. Кеттік. D4, ATF6, C4, E6, ATC3, піл B4, уәзір C2, патшаның сарайға кіргіздік. A3, G7, алдымызда Немцо Индиан Дефенс дейді, немесе Немцович қорғанысы. Ат E4, уәзір C2, D5, ATF3, C5, DC, ATC5, B4, ат E4, E3, бұлай және піл B2, бұлай піл D3. Бұлай қарасаңыз, жағдайым жақсы, на пілдің жағдайы онша емес, өйткені ол деген на бәрігіне тіреліп тұр. Көріңізді, бір мистейк, бір бландер. Үлкен қателіктердің қатарына кіреді. F5, патшаның сарайғызды, және тура C8. Бұл жерде енді түсініксіз әрекеттердің бірі не үшін мен CD деп жүрдім? Түсінбеймін, өзім қазір түсінбеймін, өйткені мүмкін C5 деп жүру керек. Мына пілдің мүмкіндігі жақсы, бұған қарсы тұратын оппонент жоқ. Неге? Мысалы, жай қарапайым C5 деп жүрмедім деген сұрақтар туындайды. CD және ат B4. Ел аман жұртынышта ашық шабуылды екінші рет жіберіп алдым сол күні. Уәзір B3, D5, ат E5 және ат D2. Тағы да қос соққы әрекетін жіберіп алдым. B7, G7. Енді ары қарай аса қызық емес, өйткені позицияны былай да шашылып қалды. Көрдіңіздер ма? Бұған ары қарай қызығудың қажеті жоқ. Позиция өте қарапайым және қарсыласты ештеңе істей алмадым. Бірақ қараңыздар, үш партия ұтылғаннан кейін өзіме айттым, я бүгін басым істемейді, сол себепті жасамаймын. Ал бүгін мысалы 11-ші желтоқсанда ойнадым, 1, 2, 3, 4, 5, және бұрын соңды бұндай рейтингқа жеткен емеспін. 2594 деген рейтингқа жетіп қалдым. Сол себепті де бұл жерде өте маңызды мәселе, ұтылсаңыз
міндетті түрде 3 партия ұтылатын болсаңыз, 3 партия ұтылатын болсаңыздар, міндетті түрде ойынды доғару керек, тоқтату керек, өйткені бүгін басыңыз істемей тұр, немесе бүгін қиналып тұрсыз, немесе жүрістерді табу қиындап кетеді. Каналдағы видеоларыңызға ұнайса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңызды болса қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік, сау, сәлемет болыңыздар.